35 жасқа дейінгі Маңғыстау тұрғындарының барынша тиімді шарттармен баспана сатып алуға мүмкіндігі бар. Отбасы банк пен аймақ әкімдігі Маңғыстау жастары атты бағдарламаны іске қосу туралы келісімге келді. Жылдық 5% мөлшерлемемен несие алуға ниетті азаматтардың тізімін әкімдік жасақтайды. Өтініштер 15 қарашадан бастап арнайы сайтта қабылданады. Отбасы банк Маңғыстау жастары бағдарламасы аясында Ақтау тұрғына 15 миллион теңгеге дейін аудан ауылда үй сатып алса кетін азаматтарға 10 миллион теңгеге дейін несие береді. Баспананы екінші нарықтан да қарастыруға болады. Алғашқы жарна 10% құрайды. Бағдарламаның жылдық мөлшерлемесі қазіргі нарық жағдайында өте төмен. Оны Маңғыстауда жүзеге асыру үшін әкімдіктен бастапқы 500 миллион теңге бөлінді. Соңғы кезде жастардың тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесіне сенімі артқаны байқалады. Қазір 18 бен 35 жас аралығындағы 1 миллион қазақстандық отбасы банктегі депозитке ақша жинап жүр. Бұл жоба өңірлер мен Астана, Алматыда қолданыста бар. Жалпы бюджеті 100 миллиард теңге. Үміткердің некеге тұрған жылдары саны балалардың болуы және мамандығы бойынша кемі бір жыл қызмет өтілі ескерілет. Ел аумағында баспанасы жоқтығы қаралады. Өзі және жанұясы Маңғыстауда 2 жыл тұрақты тіркеуде тұруы шарт. Отбасының бір мүшесі шаққандағы соңғы 6 айдағы табысы 150 мың теңгеден аспауы керек. Бағдарламаға ерлі-зайыптылардың біреуі ғана қатысады. Бағдарламаның ережесін жасақтау барысында арнайы жұмыс тобы құрылды. Күн тәртібінде ең негізгі мәселе осы тұрғын үй бағдарламасының ашықтығын қамтамасыз ету және жастар арасындағы қолжетімділігін арттыру болды. Маңғыстау жастары бағдарламасына медицина, мәдениет, білім беру ұйымдары, әлеуметтік және мемлекеттік кәсіпорын қызметкерлері мен журналистері қатысады. Азаматтық қорғаныс мамандары мен ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істейтін азаматтар да құжат тапсыра алады. Жаңа баспана үміткер тіркелген мекенжай бойынша сатып алынады. Талғат Исламов, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24.